8 минутта ыстық тамақ дайын десем, сенесіз бе? Қатырылған пельмен, манты дегенді білеміз. Ал піскен дайын тамақтың қатырылған түрі бар екенін білдіңіз бе? Бұл сіз ойлағандай жай морозилкада қатыра салған дүние емес. Бұны арнайы шоковый заморозка әдісімен қатырады, яғни піскен тамақ өзінің құнарлығын, дәмін еш жоғалтпай, тура сол қалпында сақтайды. Сіз тек 8 минутқа микроволновкада жылытып алсаңыз болды. Бұл Түркістан 18-де 1 мекен жайында орналасқан «Сарқыт фуд». Жартылай қатырылған өнімдерді және мұздатылған тамақтарды сатады. Ішінде отырып тамақтанып алсаңыздар да болады. Тамақтары өте дәмді, арнайы шеф поварлар әзірлейді. Ашық терезе арқылы аспаздардың өз қолымен жасап, түйіп жатқанын көре аласыз. Мен солянка және тефтели мен пюре алдым. Тағамдарының дәміне сөз жоқ, ыстық қылып әзірлеп береді. Теріңіз шығып тұрып ішіп алатын боласыз және дәмі мүлдем бөлек. Әсіресе жұмыстан шаршап келіп, кешкі асқа не жасаймын деп ойласаңыз, «Сарқыт фудтан» ойланбай дайын тамаққа тапсырыс беріңіз. Уақыттарыңызды үнемдейсіз. Бағалары өте қолжетімді. 5000 теңгеден жоғары тапсырыс берсеңіз, жеткізу қызметі тегін. Инста парақшасына кіріп, қарап көріңіздер және парақшасын жоғалтып алмас үшін міндетті түрде тіркеліп алыңыз. Және мұздатылған дайын тамақтың бар екенін білмейтін, жұмыстан қарны ашып, шаршап келетін досыңызға осы видеоны жіберіп қойыңыз. 8 минутта дәмді тамақпен тамақтанып алсын.